Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Гүлназ. Бүгінгі сабағымыз кардиган сабағының екінші бөлімі. Өткен сабағымызда біздер кардиганның үстіңгі бөлігін тоқып үйренген болатынбыз. Бүгінгі сабағымызда кардиганымыздың төменгі бөлігін тоқып үйренетін боламыз. Видеоны қарамас бұрын достар, менің каналыма тіркеліп, видеоға лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Кардиганымыздың төменгі бөлігін тоқу үшін ең соңғы қатардағы петля санымыз 16-ға бөлінуі керек. Узорымыз дұрыс түсу үшін. Менде ең соңғы қатардағы петля саны 102. 102 16-ға бөлінбейді. Ол үшін мен келесі қатарда столбик без накидамен тоқимын, плюс 10 петля қосып тоқимын. Яғни 10 петляны қосамын осы қатарға. Яғни 10 петляны әр жеріне қосып тоқитын боламын. Яғни бір петляға 2 столбиктен тоқитын боламын. Бас жағынан бір петля қосамын, ортасынан, мына жерінен, әр жерінен қосатын боламын 10 столбикті. Яғни барлық қатарда, бір қатарда 10 петля қосатын боламын. Сонда менде 112 петля болады. 112 петля 16-ға бөлінеді, 112 7 болады. Егерде сіздерде осындай петля сандарыңыз 16-ға бөлінбейтін болса, сіздерде қосып тоқсаңыздар болады. Жетпеген санды қосасыздар. Бірақ бір жерге қосып қоймаңыздар барлығын. Әр жеріне қосасыздар. 10 петляны мен әр жеріне қосам. Яғни бас жағында бір петляны, мына жерінде бір петляны, онан кейін тағы бір жеріне солай петляны қосып тоқитын боламын. Столбик без накидамен келесі қатарды тоқып шығамыз. Келесі столбик без накиданың тоқылуы менің каналымда бар, сілтемесін описание қалдыратын боламын. Бірақ ол қатарды мен сіздерге көрсетпеймін. Барлықтарыңыз тоқи алады деген ойдамын. Солайша сіздер, егерде сіздерде 16-ға бөлінетін болса, сіздер қоспайсыздар, узорды бастап тоқи бересіздер. Егерде сіздерде петля саны дұрыс шықпайтын болса, 16-ға бөлінбейтін болса, онда ше қосасыздар. Ендеше мен столбик без накидамен тағы да айналдырып тоқып шығамын, 10 петляны қосамын плюс. Сонан кейін бірге тоқитын боламыз. Кстати, мен төменгі бөлігін 3,5 мм крючокпен тоқитын боламын. Енді ары қарай узорымызды бастап тоқитын боламыз. Бір столбик без накида, онан кейін 3 воздушный петля. 2 петляны тастаймыз да, 3-ші петляға столбик без накида тоқимыз. Онан кейін 5 воздушный петля, 4, 5. 2 петляны тастап, 3-ші петляға столбик без накида тоқимыз. Онан кейін тағы да 5 воздушный петля, 3, 4, 5. 3 столбик, 3 петляны тастап, 4-шісіне столбик без накида. 5 воздушный петля, 2 петляны тастап, 3-шісіне столбик без накида. 3 воздушный петля, 2 петляны тастап, 3-шісіне столбик без накида. Неке бізде узорымыздың бірінші рапорты. Бір рапортта, узордың бір рапортында 5 арка болады. 1, 2, 3, 4, 5. 5 арка. Енді осыны қайталаймыз. Яғни 3 воздушный петля, 1, 2, 3. 3 воздушный петля. Онан кейін 2 петляны тастаймыз да, 3-ші петляға столбик без накида. 5 воздушный петля. 1, 2, 3, 4, 5. 5 воздушный петля. 2 петляны тастап, 3-шісіне столбик без накида. 5 воздушный петля. 3, 4, 5. 3 петляны тастаймыз. 1, 2, 3. 4-шісіне столбик без накида. 5 воздушный петля. 3, 4, 5.
2 петляны тастап, үшіншісіне столбик без накида. 3 воздушный петля, 2, 3, екеуін тастап, үшіншісіне столбик без накида. Мінекей екінші раппорт. Мінекей осылайша қатарды соңына дейін тоқып шығатын боламыз. Өзіміз тоқып шығайық. Мен 112 столбик без накида тоқыдым, плюс 1 петля қосып тоқыдым, яғни для подъема. Сонда менде қатарда 113 столбик без накида. Яғни ең соң қатарда менде 113 столбик без накида. Ары қарай узорымызды тоқып бастаймыз. Келесі екінші қатарды тоқимыз. 3 воздушный петля. Осы петляға столбик с накидом тоқимыз. 3 воздушный петля. Міне 3 воздушный петлядан тоқылған арканы тоқымаймыз да, келесі арка, яғни 5 воздушный петлядан тоқылған аркаға столбик без накида тоқимыз. Онан кейін келесі арка бізде 5 воздушный петля, 3 петля тасталған арка. Бұл жерге біздер 9 столбик с накидом тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 столбик с накидом. Келесі аркаға столбик без накида. Яғни 5 воздушный петлясы бар аркаға столбик без накида. Ары қарай 3 воздушный петля. Келесі мына 3 воздушный петлясы бар арканы тоқымаймыз. Соның жандағы, ортадағы столбик без накидаға 3 столбик с накидом тоқимыз. 1, 2, 3. Неке бізде узордың біреуі тоқылды, яғни бір раппорт аяқталды. Келесі тоқимыз. 3 воздушный петля, яғни мананы қайталап тоқитын боламыз. 3 воздушный петля. 3 воздушный петлясы бар арканы тоқымаймыз да, келесі аркаға столбик без накида тоқимыз. Онан кейін келесі арка бізде 3 петля тасталған, 5 воздушный петлядан тұратын арка. Бұған біздер 9 столбик с накидом тоқимыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 столбик с накидом. Енді келесі аркаға, яғни 5 воздушный петлясы бар аркаға столбик без накида тоқимыз. 3 воздушный петля. Келесі арка бізде 3 столбиктен тұратын, 3 воздушный петлядан тұратын арка. Оған тоқымаймыз. Соның жанындағы столбик без накида тоқимыз. Яғни 3 столбик с накидом. Неге осылайша қатарды тоқып шығатын боламыз. Келесі 3 воздушный петля. Келесі петляға 3 воздушный петлясы бар арканы тоқымаймыз. Келесі арка столбик без накида. Онан кейін 9 воздушный петля. Келесі арка столбик без накида. 3 воздушный петля. Мына шетке 3 столбик с накидом. Неге осыны қайталап тоқып шығатын боламыз. Осылайша өзіміз қатарды соңына дейін тоқып шығайық. Қатардың соңын 2 столбик с накидмен тоқып аяқтайтын боламыз. Келесі үшінші қатарды тоқитын боламыз. Бірінші петляға столбик без накида, екінші петляға столбик без накида. 1 воздушный петля,
алдыңғы қатарда бізде 9 столбик с накидім бар, осы 9 столбик с накидімге 9 столбик с накидім тоқимыз, ортасында воздушный петля. Столбик с накидом, воздушная петля, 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 столбик с накидом, воздушная петля. Мінекей. Енді келесі бізде алдыңғы қатарда 3 столбик с накидім. Осы 3 столбик с накидімға 3 столбик без накида тоқимыз. Осылайша тоқитын боламыз. Яғни бір воздушный петля, келесі мына 9 столбикке 9 столбик с накидім, 9 столбик с накидім, орталарында воздушный петля бар. Не воздушная петля. 9 столбик с накидім, воздушная петля, 9 столбик с накидом тоқимыз, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля. 9 столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля. Ең соңғы 9-шы столбик, яғни столбик с накидом, воздушная петля. 9 столбик с накидом, орталарында воздушная петля. Онан кейін 3 столбик с накидімге 3 столбик без накида тоқимыз. 1, 2, 3. Ары қарай тура манағыдай тоқитын боламыз. Яғни воздушная петля, 9 столбик с накидом, 9 столбик с накидом, орталарында воздушный петлясы бар. Онан кейін воздушная петля, 3 столбикке 3 столбик без накида. Неге осылайша қатарды тоқып шығатын боламыз. Қатардың соңында 2 столбик без накидамен аяқтайтын боламыз. Өзіміз тоқып шығайық 3-ші қатарды. Келесі 4-ші қатарды тоқимыз. 1-ші петляға столбик без накида, 2-ші петляға тоқымаймыз, яғни тастап кетеміз. 1 воздушный петля, келесі бізде столбик с накидім, столбик с накидімға столбик с накидім, воздушный петля тоқимыз. Яғни алдыңғы қатарда қалай тоқыдық, тура солай тоқитын боламыз. Яғни столбик с накидім, воздушная петля, столбик с накидім, воздушная петля, столбик с накидом, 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 воздушная петля. Келесі бізде 3 столбик без накида. Осы 3 столбик без накидың екіншісіне, яғни ортасындағы петляға столбик без накида тоқимыз. Осылайша тоқитын боламыз. Яғни 1 воздушный петля, келесі
петляға столбик с накидом, воздушная петля, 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 столбик с накидом, воздушная петля. Бізде 3 столбик без накида, оған ортасындағы петляға столбик без накида тоқимыз. Мінекей осылайша қатарды тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Мінекей 4-ші қатарды тоқып болдық. Енді келесі қатар бізде қайтадан 1-ші қатардан бастап тоқитын боламыз. Яғни біздің узорымыз осы 4 қатардан тұрады. Яғни 1-ші қатарында арка тұратын қатар, 2-ші қатар столбик с накидом, 9 столбик с накидом, онан кейін столбик с накидом, воздушный петля тоқылатын қатар, онан кейін тағы да столбик с накидом, воздушный петля тоқылатын қатар. Осы 4 қатардан тұрады. Енді біздер қайтадан осы қатарды тоқып шығатын боламыз. Яғни 3 воздушный петля тоқимыз. Бұл бізде 1 столбик с накидымды алмастырады. Тағы да 3 воздушный петля тоқимыз. Яғни арканың 3 воздушный петлясы. Онан кейін 2-ші столбик пен 3-ші столбиктің ортасындағы воздушный петляға столбик без накида тоқимыз. Онан кейін 5 воздушный петля, 3, 4, 5 воздушный петля. 4-ші столбикке столбик без накида тоқимыз. Онан кейін тағы да 5 воздушный петля. 6-ші столбикке столбик без накида тоқимыз. Онан кейін тағы да 5 воздушный петля. 5 воздушный петля бізде 7-ші столбик пен 8-ші столбиктің ортасындағы воздушный петляға тоқимыз столбик без накида. Онан кейін 3 воздушный петля. Міне столбик без накидаға столбик с накидом тоқимыз. Яғни 1 столбик с накидом. Онан кейін тағы да 3 воздушный петля. 2-ші столбик пен 3-ші столбиктің ортасындағы воздушный петляға столбик без накида тоқимыз. 5 воздушный петля, 3, 4, 5. 4-ші столбикке столбик без накида тоқимыз. 1, 2, 3, 4. Онан кейін тағы да 5 воздушный петля, 4, 5. 5 воздушный петля, 6-ші петляға столбик без накида. Тағы да 5 воздушный петля, 3, 4, 5. 5 воздушный петля, 8-ші столбик пен 7-ші столбиктің ортасында воздушный петляға тоқимыз столбик без накиданы. Онан кейін 3 воздушный петля, столбик без накидаға столбик с накидом тоқимыз. Онан кейін қайталап тоқитын боламыз осыны. Яғни 3 воздушный петля, мінекей осылайша тоқитын боламыз. Яғни бізде арка саны 5 болу керек. 1, 2, 3, 4, 5. Бір аркамыз мінекей 5 аркадан тұрады. Бірінші аркамыз, екінші аркамыз 1, 2, 3, 4, 5. Екінші аркамыз 5 аркадан тұрады. Онан кейін осылайша тоқитын боламыз. Осылай өзіміз қатарды соңына дейін тоқып шығайық. Ең соңғы петляда, ең қатарды аяқталған кезде ең соңғы петляда столбик с накидынан аяқталатын болады. Осылайша өзіміз тоқып шығайық.
Келесі екінші қатарды тоқитын боламыз. Яғни, мінекей бізде екінші қатар. 3 воздушный петля. Осы петляға тағы да столбик с накидом тоқимыз. 3 воздушный петля. 3 воздушный петлядан тұратын арканы тастаймыз да, келесі аркаға столбик без накида тоқимыз. Онан кейін келесі аркаға 9 столбик с накидом тоқимыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 столбик с накидом. Онан кейін келесі аркаға столбик без накида. 3 воздушный петля. Мына 3 воздушный петлядан тұратын аркамызды тастаймыз да, келесі петля, яғни алдың қатардағы столбик с накидымға 3 столбик с накидом тоқимыз. 2, 3. 3 столбик с накидом, 3 воздушный петля. 3 воздушный петлядан тұратын арканы тастап, келесі аркаға столбик без накида тоқимыз. Яғни, мына жерді қайтадан бастап тоқитын боламыз. 9 столбик с накидом. Онан кейін келесі аркаға столбик без накида. 3 воздушный петлядан тұратын арканы тастап, столбик с накидымға 3 столбик с накидом тоқимыз. Солайша қатарды тоқып шығатын боламыз. Қатарды аяқтаған кезде 2 столбик с накидымен аяқтаймыз. Өзіміз қатар тоқып шығайық. Келесі үшінші қатарда тоқитын боламыз. Столбик без накида, келесі петляға столбик без накида. 1 воздушный петля. Келесі петляға, яғни 9 столбик с накидымның бірінші петлясына столбик с накидом, воздушный петля, столбик с накидом, воздушный петля, столбик с накидом, воздушный петля, столбик с накидом, воздушная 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 петля. Келесі бізде 3 столбик с накидом, осы 3 столбик с накидымға 3 столбик без накида тоқимыз. 1, 2, 3. Воздушный петля. Енді 9 столбик с накидымға 9 столбик с накидом ортасында 1 воздушный петля бар. Солайша қатарды тоқып шығатын боламыз. Өзіміз тоқып шығайық. Қатар аяқталған кезде қатарды 2 столбик без накидамен аяқтаймыз. Өзіміз тоқып шығайық қатарды. Келесі 4-ші қатарды тоқимыз. Бірінші петляға столбик без накида, 1 воздушный петля. Келесі петляны тастаймыз да, столбик с накидом, яғни 9 столбик с накидымның бірінші петлясына столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля,
столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля. Келесі бізде 3 столбик без накида. Соның ортасындағы петляға столбик без накида тоқимыз. Воздушная петля. Келесі мына 9 столбик с накидымға 9 столбик с накидым, ортасында воздушная петлясы бар. Яғни осылайша қатарды тоқып шығамыз. Яғни 4-ші қатарды осылай тоқитын боламыз. Ең соңында қатар басталғанда етіп тоқитын боламыз. Яғни бір петлясын тастаймыз да, екінші петлясына столбик без накида тоқимыз. Яғни қатарды столбик без накидамен аяқтайтын боламыз. Осылайша қатарды тоқып шығайық. Неке 4-ші қатар тоқып алдық. Енді келесі қатарда біздер бірінші қатардан бастап тоқитын боламыз. Яғни осы 4 қатарды тоқу арқылы біздер өзімізге қажетті өлшемде тоқитын боламыз. Белден тізеге дейінгі аралықтың өлшемі менде 26 сантиметр. 26 сантиметр болам деген шейін осы 4 қатармен тоқып шығатын боламын. Яғни бізде бірінші қатарында арка тоқылатын қатар, екінші қатарында столбик с накидом, 9 столбик с накидом, үшінші қатарында столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом тоқылатын қатар, онан кейін қатарда да столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом тоқылатын қатар. Осы 4 қатарда біздер тоқитын боламыз. Қатар аяқталам деген шейін. Менде 26 сантиметр. 26 сантиметр болам деген шейін тоқитын боламын. Сіздерде өздеріңізге қажетті өлшемде тоқып шығыңыздар. Мінекей мен тоқып алдым өзіме қажетті ұзындықта. Енді мына шетінен обвязка жасаймыз. Яғни мына бетінен обвязка жасап алдым. Столбик без накидами айналдыра. Енді мына бетін сіздерге көрсететін боламын обвязканы қалай жасайтын. Сол без накидамен жасайтын боламыз. Яғни бірінші мына столбикке бізде осы қатарды бір столбик деп аламыз. Екінші қатарын бір столбик, үшінші қатарын бір столбик солай аламыз. Яғни бірінші петляға, бірінші столбикке, яғни бірінші столбикке бір столбик без накида. Екінші столбикке 2 столбик без накида тоқимыз. 1-2. Онан кейінгі столбикке 1 столбик. 1 столбик без накида. Онан кейінгі столбикке 2 столбик без накида. Яғни 1-2, 1-2, 1-2 деп тоқитын боласыздар. Мына жердегі, мына шетіндегі столбик саны мен мына жағындағы столбик саны екеуі бірдей болу керек. Осылайша столбик без накидамен тоқып шығасыздар. Сонан кейін мына жеріне де солай жасайсыздар. Яғни мен приблизительно алдым. Мына жағында 1-2, 1-2 деп тоққан жоқпын. Бұл жерде 1-2 деп тоқуға келмейді, өйткені кейбір жерінде кәдімгі үлкен петля, кейбір жерінде кішкентай петля. Сондықтан өзім приблизительно алдым. Бірақ мына жағын тоқып алғаннан кейін бір шетін, екінші шетіне де тура сондай петля тоқыңыздар. Ал мына жерге дейін солай тоқисыздар. 1-2, 1-2, 1-2 деп. Яғни мына петляға, мына қатардағы столбик деп алдық қой.
осыған бір столбик без накида тоқсаңыздар, екіншісіне 2 столбик, үшіншісіне 1 столбик, төртіншісіне 2 столбик. Солайша тоқисыздар. Осылай тоқып шығамыз обвязканы. Өзіміз тоқып шығайық. Тоқып алғаннан кейін өзімізге қаратып кері айналдырып аламыз. Бірінші петля столбик без накида, екінші петля столбик без накида. Осылайша әрбір петляға 1 столбик без накидадан қатарды аяқтап тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Екінші қатарды соңына дейін тоқып шықтық. Енді үшінші қатарды тоқимыз. Өзімізге қаратып айналдырып аламыз. Бірінші петляға тастап кетеміз. Екінші петлядан бастап тоқитын боламыз. Столбик без накидамен. Осылайша әрбір петляға 1 столбик без накидадан тоқимыз. Осылайша қатарды аяқтап тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Осы қатар тоқып алғаннан кейін қатарды қайтадан өзімізге қаратып айналдырып алып, тура осылай етіп тағы бір қатар тоқимыз. Яғни сонда бізде 4 қатар болады. Өзіміз тоқып шығайық. Қатарды тоқып алдым. Енді жерге 2 столбик без накида тоқимыз. Онан кейінгі петляға 1 столбик без накида тоқимыз. Яғни біздер уже мына бетіндегі мойын жағын тоқитын боламыз. Мойын жағына арка тоқимыз. 3 воздушный петлядан тұратын арка. Бірінші петлясына, мойын жағындағы петлясына 1 столбик без накида тоқимыз да 3 воздушный петля тоқимыз. 3 воздушный петля, 2 петля тастаймыз. 1, 2, үшінші петляға столбик без накида тоқимыз. 2. Онан кейін тағы да 3 воздушный петля, 2 петля тастап, үшінші петляға столбик без накида тоқимыз. Тағы да осылайша 3 воздушный петля, 2 петля тастап, үшінші петляға столбик без накида. Осылайша айналдыра мойын жағын айналдыра тоқып шығамыз. Тоқып шығамыз да онан кейін мына бетін тоқитын боламыз. Столбик без накидамен. Столбик без накидамен тоқимыз бір қатар. Менде бірінші қатар тоқылып тұр. Енді екінші қатарын тоқитын боламын. Осылайша өзіміз тоқып шығайық. Келесі бетінен. Мынау біздің кардиганымыздың сол беті және оң беті. Біздер сол бетіне, яғни сол қол жақ бетіне түймелерімізді қоямыз. Ал оң жақ бетін біздер түйменің қадайтын тесігін тоқитын боламыз. Яғни біздер сол жақ бетін уже тоқып алдық, столбик без накидамен 4 қатар. Бұл жағына біздер түймені қадаймыз. Ал оң жағына біздер 2 қатар тоқыдық. Үшінші қатарына түйменің тесігін тоқитын боламыз. Түйменің тесігін тоққан кезде сіздер петля сандарыңызды есептейсіздер да аралықтарын бірдей етіп, петляның санын бірдей етіп қоясыздар, тастайсыздар. Яғни сонан кейін столбик жаңағы түймелеріңіздің тесіктерін қоятын кезде 2 петляны тастап, 2 воздушный петля тоқисыздар. Яғни түйменің тесігіне біздер 2 петля тастаймыз. Жоғары жағына 2 воздушный петля қалдырамыз. Енді немесе 1 петля қалдырып, 1 воздушный петля қоясыздар, тоқисыздар. Яғни сіздер өздеріңіздің түймелеріңіздің көлеміне қарай тастайсыздар. Екеуін егерде кішкене үлкендеу болатын болса, 2 петля тастайсыздар. Кішкентай болатын болса, 1 петля тастап, 1 воздушный петля. 2 петля тастайтын болсаңыздар, 2
воздушный петля тоқисыздар, яғни үшінші қатарында. Және де түймелеріңізді қай жерге орналастырасыздар, оны да өздеріңіз білесіздер. Мен осы мына столбик с накидіммен, яғни кардиганымыздың жоғарғы бөлігіне ғана қоятын боламын түймені. Сіздер мына аяғына дейін, яғни мына жағында төменгі бөлігіне дейін қойсаңыздар болады. Енді оны өздеріңіз білесіздер. Мен осы жоғарғы бөлігіне ғана түймемді қоятын боламын. 3 түйме немесе 4 түйме қоятын боламын. Енді осы үшінші қатар тоқиын деп жатырмыз біз. Сол үшінші қатар тоққан кезде манағы түймеміздің тесігін қалдырамыз. Түймеміздің тесігін қалдырамыз, яғни 2 столбик қалдыратын болсаңыздар, 2 петля қалдыратын болсаңыздар, 2 воздушный петля тоқып қалдырасыздар. Бірақ түймелеріңіздің аралары, яғни тесіктің аралары бірдей болу керек. Соны мұқият болыңыздар. Осы үшінші қатар тоқимыз, яғни тесік қалдырып тоқитын боламыз. Онан кейін сол тесік қалдырдыңыздар ғой. Сол 2 воздушный петля тоққан болсаңыздар, сол 2 воздушный петляға 2 столбик без накиді тоқисыздар. Қайтадан тағы бір қатар тоқып шығасыздар, яғни 4 қатар тоқисыздар. Оның барлығын сіздер өздеріңіз жасайсыздар, өйткені менің петля саным сіздердің петля сандарыңыз 2 түрлі болады. Сондықтан сіздер оның барлығын өздеріңіз жасайсыздар. Соның барлығын түймелеріңізді қойып, үшінші қатарды тоқып, төртінші қатарды тоқып, осы қатардың барлығын тоқып алайық. Сонан кейін ары қарай бірге тоқитын боламыз. Неке мен тоқып шықтым. 4 қатар, мына жағында 4 қатар, және мына жақта 4 қатар бізде. Онан кейін обвязка жасадым рачашакпен, және мына аркаға 4 столбик без накиді тоқыдым. Яғни әрбір аркада бізде 4 столбик без накиді. Енді қолымызды тоқитын боламыз. Енді қолын тоқитын боламыз. Арқа жағындағы петлядан бастап тоқимыз. 3 воздушный петля, келесі петляға столбик с накидом. Келесі петляға столбик с накидом. Яғни әрбір петляға бір столбик с накидымнан тоқитын боламыз. Столбик с накидом. Мына жерде бізде қолтық жағы, столбик с накидом. Мына петляға да бір столбик с накидом. Онан кейінгі петляға столбик с накидом. Келесі петляға столбик с накидом. Осылайша айналдыра бір петляға бір столбик с накидымнан тоқитын боламыз. Өзіміз тоқып шайық қатарды. Неке қатар тоқып алдық, енді келесі қатар тоқимыз. Ол үшін бір воздушный петля, осы петляға крючогымызды кіргізіп, жібімізді іліп шығарамыз да. Крючокта 2 петля, жіпті іліп, осы 2 петляны өткіземіз, және 2 воздушный петля. Бұл бізде бір столбик с накидымды алмастырады. 3 воздушный петля тоқсаңыздар да болады. Бірағында, егер 3 воздушный петля тоқитын болсаңыздар, мына жері тесік болып, әдем болып көрінбей қалады. Ал осындай әдіс пайдаланатын болсаңыздар, столбик с накидым сияқты болып тұрады. Енді мен кері айналдырып тоқимын, яғни неге мынадай етіп тоқитын боламын. Яғни өзіме қаратып аламын тоқитын бетімді. Неге теріс бет жағынан. Енді ары қарай әрбір петля бір столбик с накидымнан тоқимын. Әрбір петляға бір столбик с накидымнан тоқимын. Яғни менде петля саны осы жерде 43 петля. Осы 43 столбик с накидым тоқитын боламын. Осылайша екінші қатар тоқимыз, онан кейін келесі үшінші қатар тоқу үшін өзімізге қайтадан қаратып аламыз да.
мына әдісті пайдаланамыз бірінші, онан кейін өзімізге қаратып аламыз да қайтадан оң бетінен тоқимыз. Онан кейін қатарда қайтадан осылайынан сол бетінен солай бірнеше қатар тоқитын боламыз. Осы қатар тоқып шығайық өзіміз. Мінекей мен қатар тоқып алдым. Енді үшінші қатарында кері айналдырып қайтадан осылайша тоқисыздар. Онан кейін кері айналдырып тоқисыздар. Егерде сіздер мынадай етіп тоқыларыңыз келсе, яғни оң теріс етіп, немесе полностью осы бірінші қатармен тоқсаңыздар болады. Яғни оң бетінен тоқи берсеңіздер болады. Маған осылай әдемі көрінді, сол себепті осылай тоқыдым. Осылайша бірнеше қатар тоқисыздар. Мінекей мен оң қолын тоқып алған болатынмын. 9 қатар тоқыдым, столбик снакетім мен. Онан кейін ажурный етіп тоқыдым. Ажурный міне 1 және 2. Және де менде петля саны ең соң қатарда 43 тұғын, 43 бізде 16-ға бөлінбейді. Мына узормен тоқу үшін біздерде петля санымыз, ең соң қатарда петля санымыз 16-ға бөліну керек. Сол себепті мен 9-шы қатарда 5 петля қостым. Сонымен менде ең соң қатардағы петля саны 48 петля болды. Яғни 48 16-ға бөлінеді. Сіздер мына жағынан қоссаңыздар болады. Енді қалаларыңыз бойынша қоса бересіздер, қай қатарда қосыларыңыз келеді. Мен мына узор кішкене трапеция болсын дедім. Сол себепті мына 9-шы ең соң қатарға қостым. Менде мына қолдың ішкі жағындағы өлшем 21 сантиметр. Осы аралық менде 21 сантиметр. Неке осылайша тоқыдым. Сіздер полностью столбик снакетмен тоқсаңыздар болады. Сонан кейін кішкене бір артығырақ етіп, қатарды артығырақ етіп тоқисыздар да, осылай бүріп қоясыздар жеңді. Немесе осылай етіп те тоқсаңыздар болады. Маған осылай әдемі көрінді. Неке осылай етіп өзіміз тоқып шығайық екінші қолымызды да. Неке мен екі қолымды тоқып алдым. Онан кейін осындай көбелек түймені тігіп қойдым. Менде 3 түйме. Сонымен біздің кардиганымыз дайын. Енді сіздер кардиганды мына беліне және осы қолына атласный лентадан мына столбик снакетінің ортасынан өткізіп қойсаңыздар болады әсемдік ретінде. Немесе моншақ тігіп қойсаңыздар болады. Моншақтан үлкен және кіші моншақтардан осындай беліне және де қолына, мойнына тігіп қойсаңыздар болады. Ол кезде де өте әдемі болып тұрады. Немесе осылай да кигізсеңіздер өте әдемі болып тұрады. Енді оның барлығы сіздердің фантазияларыңызға және өздеріңіздің қалаларыңыз бойынша ары қарай әсемдей бересіздер кардиганды. Мен осылай қалдырдым. Осылай да әдемі болып көрінді маған. Негізі осы кардиганды тоқып бастайын деп жатқан кезде, осы мастер-класста тоқиын деп жатқанымда мен ойладым, моншақпен әсемдеймін деп. Бірақ енді осылай да әдемі көрінді. Сондықтан осылай мен қалдыра беремін. Алдағы уақытта басқа да кардигандар тоқып жатсам, моншақпен әсемдейтін боламын. Алла бұйырса. Құрметті достар, қыздар, келіншектер, сіздерге осы видео сабақ ұнады деген ойдамын. Егер де менімен бірге осы кардиганды тоққан болсаңыздар, міндетті түрде сіздерден фотоесеп күтемін. Осы видео сабақтың нәтижесінен сіздерден фотоесеп күтемін. Міндетті түрде менің WhatsApp номеріме жіберсеңіздер болады, немесе Instagram парақшаларыңызға жүктеп, мені белгілеп қойсаңыздар болады. Ол мен үшін өте маңызды, және де сіздерден келген фотоесептерге өте қуанамын. Сондықтан міндетті түрде осы кардиганды тоқыған болсаңыздар, менімен бірге міндетті түрде маған жіберіңіздер фотоесептерді. Сіздерден фотоесеп күтемін. Сіздерге осы видео сабақ ұнады деген ойдамын, сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Видеоға лайк басыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, комментарияға қалдырыңыздар. Сіздердің барлық комментарияларыңызды мен оқимын. Сұрақтарыңызға әрқашан жауап беремін.
Сондықтан міндетті түрде пікір қалдырыңыздар. Ең бастысы менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Өйткені алдағы уақытта сіздермен осындай әдемі керемет дүниелерді тоқып үйренетін боламыз, Құдай қаласа. Келесі видео сабақтарымызда кездескенше сау болыңыздар.